Selametsiz ve kıymetli okurlar. Bugün biz elektrotexnika ve elektrojetek pen boyunca lekciyalarını jalgastıramız. Bu lekciyanı dayındağan energetikalık jüyeler kafedrasının ağa okutuşu Bakijanov Gadis İvan Medvedevich. Bundan bugünkü lekciyada biz negizgi tüsüniktermen tanıştık. Onun içinde elektr зарядтар, электр ток, потенциал, кедергілер, кедергіне байланысты өткізгіштік, кернеу, сол негізгі тізбектермен, тізбектердің элементтермен біз таныстық. Оның ішінде электр қозғалтқыш күшімен, ток көзімен энергия туғызатын элементтермен де танысты. Сонымен есіңізге түсіндірейін, электр ток деген ол жаңағы электрондардың сымның ішінде бір жаққа жүріватқан электрондардың ағыны, соны электр ток деп атайды. Электр токты біз күшмен өлшейміз. Токтың күші ампермен өлшенеді. Ampere ne eken, biz bərin onu çıxındırıb, bunu aytıb edik. Onun üstüne, janağı kernev degen, ol iki potensialın ayırımı. Her bir elektr zaryatlar bolgan denede, onun manayında elektr örüst boladı, sol örüstün energiyasını ölçü üçün потенциал деген түсінікті кіргізеді. Сол екі потенциалдың айырымы, екі нүктен потенциалдың айырымы сол кернеу деп атайды. Сосын элементтері, электр тізбектің элементтері, кедергі деген, ол электр ток өткенде, оның ішінде электрондар, жаңағы молекулмен, сосын иондармен кездескенде соғысқанда соған бұл материал не бұл дене физикалық дене өтетін тогына қарсылық жасайды. Сол қарсылықты біз электр кедергі деп атаймыз. Электр кедергі R10-мен өлшейтін көрсетілгенде төрт бұрышпен схемаларда сол балаларда схемаларда сонымен көрсетеді. Төрт бұрышпен ГОС бойынша. ГОС деген ол мемлекеттік стандарт. Енді жаңағы элементтерден электр тізбектер құрылады. Құрылғанда олардың бірнеше заңдары бар, соған бағынатын. Сонымен бүгінгі тақырыбымыз тұрақты токтың сызықты электрлік тізбектері. Сонымен лекцияның жоспары біріншіден электр тізбектерін заңдарын біз бүгін солармен танысамыз. Ең бірінші ол белгілі, өте белгілі заң, Ом заңы. Сосын екінші заңы біз бүгін танысатынды Кирговтың бірінші заңы, артан Кирговтың екінші заңы. Сонымен бүгін Ом заңынан бастайық. Ом заңы өте белгілі заңы, оны мектепте де оқыңыздар. Физика разделінде электр раздел деген болу керек. Сонымен мінекей мынау жаңағы алдыңыздағы суретте мына суретінде тек қана бір ғана кедергі көрсетілген. Бір ғана кедергі көрсетілгенде сол жағында кернеуі бар.
Sonrağında kerneu var, U degen kerneu. O janağı kazirgi jağdayda jağız energiya közi köp kezde körsetilmeydi. Sonmen mineki mana sonraqta bolatın elektr qurulmalar küşü körsetilgen joq. A biraq da schemaga qaraganda bu janağı biz 1.5 degen süretimiz bolgan budan burun. Бұрынғы лекцияда сол 5-1 сол суретте біз фонарьдың схемасын көрсетпедік. Сол фонарьдың суретін жаңадан өндіру етсек, шартты графикалық белгілермен. Онда бұл схемаға, осындай схемаға жетеміз. Бұл ең сондай қарапайым схемамыз. Оған енді бұл схема Ом заңына пайдалануға болады. Ом заңы алдыңызда жазылған мінекей тізбектің бөлімінде тоқтың күші тура пропорционалды кернеуге және кері пропорционалды бөлімнің кедергісіне. На формуласы И тен У Z-қа бөлінеді. Erge bölünedi. İ degen ol töktüm küşi, U kerneu, R kedergisi. Sonmen tura proporsional degen söz onu bulay tüsünü gerek. Eger janağı kerneumiz U misalı 200 volt bolsa, R 40 ohm bolsa, onda 200'ı 40'a bölgende töktüm küşi İ 5 amper bolup çıkadı. Енді кернеуді екі аса көбетсек, мысалы 200 вольттың орнына 400 вольт болса, ер кернеуді сол алтымен қалдырсақ, 40 омға қалдырсақ, онда ток 440-қа бөлгенде ток 10 ампер болып шығады. Көрдіңіз бе? Кернеу екі рет өссе, тура соған жаңағы токтың күші де соған екі рет өсті. Бұл байланыс тура пропорционал байланысы. Сонымен біз жаңағы токтың күші тура пропорционал кернеуге деп айтып отырмыз. Енді басқа жағдайда У кернеу сол алтымен 200 вольт қалса, Eğer 40'ın oranına 80-10 bol kalsa, onda U'du erge bölgende biz 2,5 amper topka gelemiz. O top, sonmen janağı odan burun top 5 amper oldu, yeni 2,5 amper bolgan keyin, onda bu kere proporsional deb aytuğa bolat. Кедергі екі рет өссе, онда ток екі рет азайды. Екі рет не азайды? Оны кері пропорционал. Сонымен тізбектің бөлімде токтың күші тура пропорционалды кернеуге және кері пропорционалды бөлімнің кедергісіне. Бұл өте белгілі Ом заңы. Бірақ бұндай қарапайым схемалар көп кездеспейді, көбісі сондай бұдан да көп тармақтары бар, тармақталған сондай схемалар бұдан да көп, сонымен анда-санда тек қана бір кедергімес. Одан бірнеше кедергі солсын, бірнеше электрик күштері болған бөлімдер болады электрик тізбектердің ішінде. Сонымен ондай жағдай болғанда, онда біз сол ондан басқа түрін пайдаланамыз. Егер бөлімнің ішінде бірнеше тізбекті қосылған электр қозғалтқыш күшімен кедергілер болса, онда жалпыланған толық
10 заңды пайдалуға болады. Бұл 10 заңның формулировкасы ондай. Тармақталған, тармақталмаған тізбектің бөлігінде токтың күші тең. Бөлігінің басы мен аяқ арасындағы кернеуге қосып алған электр қозғалтқыш күш алгебралық қосындысын кедергілерін қосындысына бөлу. Математикалық формуланы жазып алсақ, әнекі мынау сіздің алдыңызда бұл формула И тен. Үстінде кернеу У плюс электр қозғалтқыш күштерінің қосындысы Е, астында қосындысы R. Сонымен И тен У плюс қосындысы Е бөлет қосындысының R-ге. Мұнда У бөлігінің кернеуі, ол екі қысқыштардың арасындағы кернеуі, потенциалдардың айырымы. Қосындысы Е электр қозғалтқыш күшінің алгебралық қосындысы, ал қосындысы R бөлігіндегі кедергілердің қосындысы. Қандай артықшылығы бар алгебралық қосындысымен, жай қосындысымен, не арифметикалық қосындысымен, қосындысы дейді ол жай қосындысы. Бұның айырмашылығы мынадай: арифметикалық қосындысына қосындысының мүшелері бәрі қосылады. Мысалы, R 4 или 5 R болса, онда ол қосындысы R1 плюс R2 плюс R3 плюс R4 плюс R5 болып саналады. А егер электр қозғалтқыш, егер алгебралық қосындысы болса, онда мысалы электр қозғалтқыш күштері 5 болса, біразы плюспен алынады, біразы минуспен алынады. Оны дұрыс таңбасын қою үшін мындай ереже бар. Таңба таңдау ереже. Алгебралық қосындысында электр қозғалтқыш күш плюспен, плюс таңбамен алынады. Егер ЭКК мен токтың бағыттары бірдей болса. Бұл бағыттары қарама-қарсы болса, ЭКК минус таңбамен алынады. Да, біздің алдымызда үлгі тармақталған электр тізбек. Мынау электр тізбекте бірнеше электр қозғалтқыш күштер 1, 2, 3, 4, 5, 6 мысалы. Ішінде 4 кедергілер R1, R2, R3, R4. Бұның барлығы тізбекке қосылған. Аяғы мен басының аяғының потенциалы айырымы кернеуге уға тең. Сонымен у мінекей мынау басы плюспен плюс деп аталған, минуспен бай аяғы аталған. Сонымен мынау екі арасындағы әрекет жасайтын кернеу у. Электр көзі сол уды беретін мынау жағынан астындағы. Ол көрсетілген жоқ. Жаңағы бұрыннан жаңағы біз айтқанбыз, осындай жағдайда көп кезде негізгі электр қозғалтқыш күш көрсетілмейді схемаларда.
Енді жаңағы жалпылаған толы комзаны осы суреттегі схемасына байланысақ ол былай жазылады. И тен У сенде У плюс Е1 минус Е2 плюс Е3 плюс Е4 минус Е5 плюс Е6 Е6 Aslında R1 plus R2 plus R3 plus R4. Yani kalay tanda balık tambalar. E1 ge arasa E1 top pen saykes miniki toptun bağıtı plusten minus ki bula gelir. No toptun bölüsü no toptun rolu. E1 sonmen minin no bölümde sonmen saykes Сәйкес болып отыр, сонымен E1 плюспен келеді. Келесі E2. E2 токтың бағытына қарсы. Олай болса E2 минуспен алынады. E3 ол да маған қарсы болған кейін минуспен алынады. E4 плюспен алынады. E5 минуспен. Olsun E6 kaytadan plus 1. Sonra ben dedim ki os şemada bulay dürüs yazılatın mavriyede U plus E1 minus E2 minus E3 plus E4 minus E5 plus E6 olu gerek. Sonra ben osunda yağdayda bir neşe bir neşe kenerlermen evet kolatkış bir bölümde olsa onda biz yapılağan onzandı paylananız. Kelesi paragrafı Kirchhoff'tun birinci zanı. Omzanı tizbektin bir bölügü üçün gana paydalanadı. Al bir-birmen kosılgan bir neşe bölükpen turatın kürdeli elektr tizbegi üçün Kirchhoff zanları paydalanadı. Ол үшін логикалық түсініктемелермен танысу керек. Бірінші түсінік. Тармақ деген ол элементтері, мысалы E мен R, кезекпен кезек қосылған тиылымсыз электр тізбектің бөлігі бір ғана ток өтеді. Мінекей жаңағы біз көрсеткен суретте мынау тармақ деген мынау плюстан басталады, мінекей мынаның барлығы бір тармақ болып шығады. Мұнда электр қозғалтқыштар мен кедергілер кезекпен кезек қосылады. Олардың ешқандай тиылымы жоқ. Сонымен бұлар бір-біреуінен тізбектей қосылған кейін бұның аты бәрінен плюс пен минусқа шейін бұл бір тармақ деп есептеледі. Келесі түйін. Түйін үш немесе одан да артық тармақтарды қосатын электр тізбектің нүктесі. Мысалы, мына суретте, бірде 10 суретінде түйін көрсетілген. Бұл түйінде біз көріп отқан 5 тармағы бар. Бірінші тармақ пен E1 деген ток өтеді.
2-ші тармақта И2 топ, 3-ші тармақта И3, 4-ші тармақта И4, 5-ші тармаққа ток көзі И-G көрсетілген. Сонымен бұлардың мінекей бағыттар, токтардың бағыттар бәрі белгілі. Олар стрелкамен көрсетілген. Олай болса, бұл бір түйінді 5 тармақ қосылған. Үшінші түсінік контур деген. Контур электр тізбектің тармақтар және түйіндермен өтетін тұйықталу жол. Оны артынан біз көрсетеміз басқа схемада. Контур болса, онда мінекей жаңағы біз жаңағына көріп шыққан схемамызды, онда бұл контур табуға болады. Жаңағына айтылды ғой, мынасында мінекей электр қозғалтқыш болу керек. Былай, ол көрсетілген схема. Онда мына плюстен бастап, мінекей осы плюс нүктеден бастап былай келе жатсақ, осы жолмен біз контурды, контур жолын басып алдық. Сонымен бұл контур болып шықты. Контур деген қайтадан айтайын, ол электр тізбек тармақтар мен жаңа түйіндер болса, содан өтетін тұйықталу жол. Ол жаңағы контурды екі бағытымен айналуға болады. Біреу сағаттың тілімен сәйкес, біреу сағат тілінділісіне қарсы бағытпен контурды айналуға болады. На мысалы, сағатпен сәйкес, сағат тілімен сәйкес бағыты. На одан кері, сонымен қарсы, жаңағы сағат тілімен қарсы мұндай жол. Оның аты контур деп аталады. Ал енді Кирговтың бірінші заңы. Кирговтың заңы екі формулировкасы бар. Біреуі классикалық тұжырымдас деп айтуға болады. Екіншісі содан шығатта оны екінші формулировка дейді. Мысалы, Кирговтың бірінші заңын классикалық тұжырымдасы мындай. Бір түйінмен байланысқан тармақтардың токтардың алгебралық қосындысы нөлге тең болады. Қайтадан айтайық, бір түйінмен байланысқан тармақтардың токтардың алгебралық қосындысы нөлге тең болады. Математикалық ол мінекей қосындысы, токтардың қосындысы нөлге тең. Токтардың қосындысы нөлге тең. Бұл формулировкада қайтадан алгебра қосындысы деген сөзі шықты. Олай болса, біз жаңағы енді біз білеміз, алгебра қосындысына біраз мүшелері плюспен алынады, біраз мүшелесі минуспен алынады. Олай болса, онда таңдау ережесі шығару керек. Мінекей ол ережеміз онда былай деп. Былай деп аталған. Алгебралық қосындысында түйінге құйылатын токтар бір таңбамен, мысалы плюспен алынады. Түйіннен шығатын токтар кері таңбамен, мысалы минуспен алынады. Сонымен мінекей мынау суретімізде 5 тогымыз болған кейін біз олардың бірінші тогын
Оған не плюс қойылу керек, не минус қойылу керек. Егер бірінші токқа плюс деп қойса, онда мінекей бәрі шығады, мынау бірінші ток жаңағы түйінен шығатын, онда шығатын токтарына бәріне плюс қоямыз. Маған кіретін, түйінге кіретін токтарға минус деп алдына қоямыз. Олай болса, қосындысы мынау түрмен жазылады. И1 минус И2 минус И3 плюс И4 плюс Ж. Ток көзін тұрын күші Ж. Бұл қосындыс Т0-ге. Дан бойынша. Сонымен И1 минус И2 минус И3 плюс И4 И4 плюс Ж 0-ге тен. Енді минусы бар тоқтарды жаңағы осы формуладан теңдеудің оң жаққа көшіргенде бұл теңдеу мындай түріне келеді. Сол жақта И1 плюс И4 плюс Ж тен И2 плюс И3. И3. Олай болса, мынау теңдеу Кирговтың бірінші заңын жеңілдету тұжырымдамасы сәйкестенеді. Түйінге кіретін токтардың қосындысы түйіннен шығатын токтардың қосындысына тең. Түйінге кіретін токтардың қосындысы сол жақтағы түйіннен шығатын токтардың қосындысына тең. Басқаша былай айтқанда, бұл қанша токтар кіреді, сонша токтар кетеді дегенде, сонша зарядтар кетеді дегенде. Олай болса, бұл бірінші заңды басқаша зарядталған, сақталған, зарядтар түйінде болмау керек деген сөз. Неге олай? Біз білеміз енді жаңағы топ деген ол зарядтардың дүрісі. Егер зарядтардың дүрісі болса, олай болса, біраз тармақтар мен жаңағы зарядтар топ түрімен келетті, басқа тармақтар мен зарядтар кетеді топ түрімен. Сонымен жаңағы түйінің өзінің ішінде зарядтар болмайды. Түйіндер болмаса, онда, бірақ ондай сөз, бұл түйін жоқ деген сөз, ол түйін жоқ деп бұған бірақ қолмен түйуге болмайды. Неге? Бұл түйінде онда потенциалы бар. Сонымен біз сіз қолыңызды созып, жаңағы түйінге, мысалы, бармағымды салсаңыз, онда сіздің қолыңыз солсын дегеніңіз, ол мінекей мынау бес тармағы ма, онда артшы тармақ болып шығады, онда сізге де біраз токтың біраз зарядтар сізге баратын болады. Сонымен зарядтар жоқ деген сөз, ол жаңағы закон, ол жаңағы энергия сақтау, не зарядтарды сақтау заңға жатады. Вот бірінші Кирговтың заңы физикалық смыслы осы. Ал енді Кирговтың енді бір заңы бар,
Оны Кирговтың екі жылдағын атайды. Кедергіні эр, сол кедермен өтетін токтың күшіне и көбейткенде болып шыққан көлемді кернеуді түсуі эр, эр и деп атайды. Қайтадан айтайын, кернеудің түсуі не екен? Кедергіні эр, сол кедермен өтетін токтың күшіне и көбейткенде болып шыққан көлемді кернеудің түсуі эр и деп атайды. Мысалы, бұдан бұрын біз мінекей мындай схеманы көріп едік. Сонымен мінекей кернеудің түсуі бірінші кедер ішінде бұл эр бір деген кедергісі одан өтетін ток и сонымен мынаның кернеуін түсуі эр бір и бір. Келесі екінші кедергісі бұнда жаңағы токтың күші эр екі, токтың күшіне и көбейткенде сонда мынаның бұл кедергінде кернеудің түсуін есептейміз. Эр үш иге көбейткенде мінекей үшінші кедергінің кернеудің түсуін біліп аламыз. Сол сияқты мынау эр төрт иге көбейткенде эр төрттің кернеудің түсуін санап аламыз. Егер мінекей мындай схема болса, онда мінекей мұнда әрбір тармақтың өзінің тобы бар екен. Мысалы, әр бірден өтетін топ и бір. Мінекей ол көрсетілген. Мінекей бір нау нүктеден басталады да, былай келеді де, мінекей әр бірмен өтетін наулерге, мінекей нау нүктеге ғана келеді. Олай болса, әр бірге кернеудің түсуі эр бір и бір деп есептеледі. Екінші тармаққа қарасақ, мұнда басқа ток өтеді. Ол а нүктеден с нүктеге шейін екінші ток өтеді, сонымен екінші кедерінде и екі деген ток өтеді. Олай болса, бұның кернеу түсуі эр екі и екіге көбейту. Үшінші кедергінде и үш деген ток өтеді, ол а нүктеден басталады да, сосын мынау е, ф, с деген нүктеге шейін үшінші ток жүреді. Олай болса, эр үш пен үшінші ток өтеді, сонымен мұның кернеу түсуі эр үш и үш. Төртінші кернеуде қайтадан жаңағы и үш деген ток өтеді, сонымен бұның кернеу түсуі эр төрт и үш. Ал енді мынау суретіміз тармақталған электр тізбек, электр тізбекте былай санасақ үш тармағы бар. Ең біріншіден мінекей с нүктеден басталып эр бір е бір қосатын бірінші тармақ, екінші тармақ А нүктеден эр екі мен е екі электр қозғалтқыш күшпен с-ға шейін бұл екінші тармақ. Үшінші тармақ осы а нүктеден басталады. А нүктеден эр үш кедергісі е үш электр қозғалтқыш күші эр төрт кедергісі сосын қайтадан с нүктеге келеді. Сонымен бұл схемада үш тармағы бар. Әр бір тармағында өзінің тоқтары бар. И бір, и екі, и үш. Бұл тоқтардың бағыттары еркіндеп қойылған. Сонымен енді түйіндарын есептесек, екі түйіні бар екен.
birinci C nüktede birinci, ikinci, üçüncü tarmaklar kosuladı. Sonunda bu bir, bir, birinci çiğini C deyip, C deyip atalım. Şimdi A, A nüktede kaytadan üç tarmak kosuladı. Birinci, ikinci, üçüncü olay olsa bu ikinci tarmak. Başka başka çiğinde yok. Sonunda yendi iki bunda iki ümit üç kontur var ekin skeması. En birinciden jay gana ячейка deydi. Ячейка degen mineki körünüp turgan bölümü mineki mau. Misalı C'dan bastasak C sosun D degen nükte sosun A nüktemen gelemiz. A nükteden B'ye gelip kaytadan mineki C'ye geldik. Bu birinci kontur, ikinci kontur nadan bastasak, kaytadan C'dan bastasak, C janağı solsun B nüktesi, solsun A nüktesi, E nükte gelip, F pen mineki kaytadan C'ye gelip, bu ikinci kontur. Üçüncü kontur kaytadan mınau nüktesinden bastap, mineki mınau sırtkı kontur minip mınday jolmen gelet. O C jolu C, D, A, E, F, C. Kaytadan bu üç kontur var ekin bu skemada. Sonmen bu skemada üç tarmağı, iki tiyini, üç kontur var skeması. Bugün ikinci zanı, Kirchhoff'un ikinci zanı formülovkası bunday boladı. Tüyük konturdun boyundağı kerneulerden algebra kosnısı 0'ge ten. Kosnısı U 0'ge ten. Misalı 10 raktı schemanın 10 raktı konturuna sağat tilmen sakes aynalganda onda janağı tendeumiz iki zan iki Kirchhoff iki zanı boyunca bulay aşıladı. U AC plus U EF plus U plus U F F C plus U C B plus U B A ten 0'ge. Екінші формулировка кірсек, онда тұйық контурдың кернеудің түсінуін алгебралық қосындысы осы контур бойындағы барлық ЭКК-ның алгебралық қосындысына тен болады. Математикалық бұл былай жазылады. Қосындысы R иге көйткен бұл кернеулердің түсуі сол жақта, он жақта алгебралық қосындысы ені. Мінекей бір жаңағы суреттің схемасын сол жақ контур үшін ол былай жазылады. R1 I1-ге көбейткенде минус R2 I2 тен E1 минус E2. Her bir i bir yanağı kontur boyunca mineki bulay kontur aynalganda e bir r bir plus pen alınatın ol mineki kontur bağıtmen jol bağıtmen sakes. A ekinşi i eki sonmen sakes. A eger екінші кернеудің R2 мен I2, I2 мынау контурдың жол бағытына қарсы сонымен минус R2, I2 деп жазамыз. Сол сияқты мінекей кере жаңағы электрлік күштер E1 жаңағы контурмен сәйкес E1 контур бағытына қарсы болған кейін минуспен алынады.
Бүгін біз үш заңды бүгін көрсеттік. Ол заң сол кербовтың екі заңымен. Назарларыңызға рахмет.